Орал қаласында бүгін жер кодексіне жасалған өзгерістерге қарсы стихиялы митинг өтті. Орталық алаңға ондаған адам шығып, шетелдіктерге жерді сатуға және жалға беруге болмайтынын айтты. Нам, нашим детям, внукам, правнукам, что останется, если Китай сюда зайдет? Уже зашел он. 2000 миллиард вот, инвестиций уже вот в Алмату они вложили. Что хотите? Чтобы Китай, чтобы здесь не было. Китая не было, все, больше ничего не надо. Чтобы Китай не был. Блин, ауыл шаруашылығына арналған жерлерді жалға беру уақытын ұзартуға қарсылардың кезекті митингісінде эмоция басым болды. Қытай қаупын алға тарту байқалды. Наразыларға облыс әкімінің орынбасары Арман Өтеуғылов шығып, оларды әкімшілік ғимаратының ішіне кіріп кеңесуге шақырды. Алайда жұрт алаңдап тұрып алды. Билік өкілі жиналғандар талабын жоғары басшылыққа жеткізетінін және бұл митинг үшін ешкімнің қудаланбайтынын айтты. С ними ничего не будет. Ни с активистами, никто не будет. Вообще ешқандай. Митинг шамамен 1,5 сағатқа созылды. Осы уақыт ішінде алаңдағы жұрт саны көбейе берді. Бұдан соң полиция көлік қозғалысын тоқтатып, алаңды жан-жағынан жауып тастады. Біршама уақыттан кейін жиналғандар 21 мамыр күні дәл осы жерде жиналамыз деп уәделесіп тарқай бастады. 21 мамыр күні сағат 11:00 Билік рұқсат етпеген осыған ұқсас қарсылық акциялары Қазақстанның бірнеше қаласында өткен еді. Үкімет тарапы ауыл шаруашылық жерлері шетелдіктерге сатылмай және жалға беру мерзімін ұзартудан ешқандай қауіп жоқ деп есептейді. Рустам Меделбек, Санат Орналиев, Азаттық телевизиясы.